Ел жаңалықтарына қайта оралсақ, Ақтау жағажайларын қоқыс басып барады. Әдетте теңізге шомылуға келгендер дорбалап тамақ тасып, қалдықтарын шашып кетіп жүр. Қала ішінде Каспий мен шектесетін жерлердің де тазалығы мәз емес, жазда жағажайда маусымдық сауда қызады. Кешкісін кәсіпкерлер тұрған орнын жинап, жақын маңдағы қоқыс жәшіктерін толтырып қояды. Солай бола тұра коммуналдық мекемемен келісім шарт жасағысы келмейді. Әкімдік өкілдері кезекті рет бақылау шарасын өткізіп, бизнес өкілдеріне ескерту жасады. Мұндай көріністі жағажайдан күнде көруге болады. Тамақ қалдықтары қолданылған гигиеналық бұйымдар кез келген жерде жатыр. Аптап ыстықта таралған иіс қолқаны қабат. Теңіз жағалауында балмұздақ, фастфуд тағамдарын сататындардың саудасы қызып тұр. Қалдықтарды кәсіпкерлер сол жердегі қоқыс жәшіктерге салып толтырып қояды. Ал мына сауда орнында сатушылардың жұмысын кәмелетке толмаған балалар атқарып жүр. Кәсіпкері бұл учаскені аз уақытта қолдануға рұқсат алғанын айтады. Сол себепті қоқыстарды шығаратын коммуналдық мекемемен келісім шартқа отырғысы келмейді. Ауыз кедейін бізге не берген, рұқсат берген. Сағат 6-7-лерде келіңіздер, адресі сөйлеп берем, айтатын сөзімді айтып берем. Неге біз сағат 6-7-де? Халық келеді сол кезде, қыздар келеді, сатушылар келеді. Менің кінәм? Бұйырды мен кінәм, ерте келіп, пасудалар жуып, қыздарыма да не қылып, ұсталып тұрмын да. Таких орын по периметру пляжа установлено 15 штук. Яхт клуб тұрған жағажай тазалығы мәселесінде тұрғындар жиі көтеріп келген еді. Былтыр бұл аумақ серіктестікке сенімгерлік басқаруға берілді. Аз уақытта келбеті өзгерді. Жағалау құмы тазаланып, жасыл желек егілді. Демалушыларға мұнда кіру тегін. Безусловно, был и мусор здесь. Бұрын бұл жер өте лас болды. Қазір күн сайын тазалап тұрамыз. Көліктер кірмес үшін айналасында қоршау орнаттық. Қоқыстарды сұрыптап, тиісті мекемелерге жеткізіп береміз. Были начаты рейдовые мероприятия именно на қала жағажайларында рейдтік бақылау жұмыстары басталды. Көп жағдайда сауда нүктелері тұрған жерлер тез ластанады. Кәсіпкерлерге түсіндірме жұмыстарын жүргізіп келеміз. Көпшілігі желді күндері шашылатынын айтып ақталады. Демалушыларды да жауаптылыққа шақырып жатырмыз. Жыл басынан бері қоғамдық орында қоқыс тастаған 6000 тұрғынға әкімшілік шара қолданылды. Салынған айыппұл көлемі 24 миллион теңгеден асады. Қазір шаһар билігі жағажайда санитарлық тазалық жүргізетін мердігер іздеп жатыр. Бюджеттен 2 миллиард теңге бөлінетін келісімшарт 3 жыл мерзімге түзіледі. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24.